адамзат жаратылғалы бері адамның психологиясы біреу ақ. Сол адам, сол психология, сол сана. Қай заманда да жақсы адамдар болған. Сонау адамзаттың түбін қазсаң да осы бір-бірін кешірген, кешірмеген боп екке бөлінеді адам. Енді қараңыз. Өмірді нұрландыратын, өмір сүруді жеңілдететін кімдер? Осындай жақсы адамдар ғой. Осындай жақсы адамдар болса, сен сапарға да шығасың онымен. Осындай жақсы адамдар болса, онымен көрші болып тұрасың. Осындай жақсы ағаң болса, осындай жақсы інің болса, осындай жақсы бауырың болса, өмір сүру сен кедей болсаң да, бай болсаң да жеңіл болады. Ал бұндай жақсы адамдар аз болса, сен бай болсаң да таршылықта өмір сүресің. Сен дәулетті болсаң да оның рахатын көре алмайсың. Үйткені біреу тырысып отса, біреу бұрысып отса, біреу саған сөзіңе сөз қайтарып отса, сенің ішіп жеген алтын күмісіңнен не пайда? Қазақ айтады, битке өкпелеп тоныңды отқа жақпа дейді. Қоғамда біреу мені ренжітті екен деп, қоғамда біреу әділетсіздік көрсетті екен деп, қоғамда біреу иттік жасады екен деп, сен ит болуға, сен ондай бір хайуани тірлік жасауға, сен ашулануға өзіңді тастамауың керек. Неге? Үйткені сенің өміріңе сен ғана жауаптысың. Сенің өмірің саған ғана берілген. Сенің жүрегіңнен аяулы жер жоқ. Мысалға, тамақтың өзін артық ішіп қойсаң, қозғалуың қиындап қалады. Ұйқың кеп, жұмысқа барғың келмей, мазаң қашып, қорыта алмай қиналасың. Ол халал болған тамақ. Қалың киініп қойсаң, машинаның ішінде отыра алмай, қысынап, терлеп, ана киімді шешкің кеп қиналасың. Артық жүк, артық салмақ. Ал өкпе, реніш, кек, біреуге деген жаман ой, ол артық тамақтан да, артық киімнен де салмақ ауыр. Ол адамды ауыртады, жүрегін қараяды, өмір тар боп көрінеді. Сол себептен ғой, көп деген адамдардың ішкілікке ұрынып атқаны, көп деген адамдардың өзінің туған туысқанының батасын ала алмай жатқаны, туған әке шешесінің ризашылығын ала алмай жатқаны, сол жүректің тас боп қатайғандығынан. Ал жүрек неге тас боп қатаяды? Осындай мелшіттарға, кішкентай ұсақ дүниелерге мән бермегеннен болады екен да. Міне мен осы жасыма дейін бауырлар, осы жасыма дейін біреуді орнына қояйын, немесе біреуге әдесе мәдейін деген жерден бір пайда көрген жерім жоқ. Менің де басымнан азгем қателіктер өтті, бірақ соның біреуінен пайда көрген жоқ. Бірақ керісінше қанша ел жала жапса да, артық сөз айтса да, ғайбат айтса да, білмеймін, не түрлі жүрегіңді ауыртатын сөз айтса да, өз қазағым ғой енді, қазағымды осылай қабылдайын. Қателігімен, кемшілігіменен бірге қабылдайыншы. Мен қазақты жақсы көргенім қайда айтпесе деп, жүрегіңді ашып тастаған кезде, ана өкпе, реніш болмаса біреуге деген жаман ойдың бәрі түсіп қалады. Жүрегің өзіңмен өзі қалады. Жүрегің Құдайды ойлайды, туған туысқандарыңа орын бар. Жақындарыңа махаббат сыйлай аласың, өйткені жүрегіңде өкпе реніш болмағанда одан сыртқа нұр шығады, одан сыртқа сәуле шығады. Ал іші қара, ойға, жаман ниетке, біреуге деген ыза кетке толып тұрған жүректен жұбайына да махаббат шықпайды. Жақын жуығына да жылы сөз шықпайды. Өзін дүниеге әкеген әке шешесіне бір ауыз мама қалайсың, әкетайым жағдайың жақсы ма деген сөз шықпайды. Өйткені ол шығу үшін мына жер таза болу керек.